Ұлытау облысы Жаңаарқа ауданының жұрты балабақша төлемінің бірден 5000 теңгеге көтерілуіне наразы. Ашуға булыққан Бұқара бұл жағдайдан кейін Астанадағы 5 баланың өлімі қайталанады ма деп үрейленіп отыр. Себебі бір отбасында бұл балабақшаға кем дегенде 2 бала барады. Сондықтан айлығы мен шайлығына әрең қол жеткізіп отырған жандар қалай күн көреміз деп шу шығарды. Бұл мәселеге қатысты облыстық білім басқармасы басшылары не дейді? Проблема қалай шешілді? Айман Сағатайдың материалы. Осылай деп балабақша төлемінің өсуіне қарсылық білдірген аналар 18 мың теңге аудан үшін өте қымбат деп отыр. Себебі ауылдық жердегі ағайын көбіне малмен жан бағып, күндерін әрең көріп отыр. Оның үстіне балабақшаға бір емес қос баласын беріп отырғандардың да қарасы қалың. Менде екі бала, біреуі ересек, оны қалдырып кеттім көршіге. Едіген масқара қымбаттап кетті. Едіген масқара мынау. Мен білмеймін, түсінбеймін вообще. Жақсы, сіздің маған ешқандай лот жоқ, көмек жоқ менде. Сіз опекунсыз ба сонда? Опекунсыз маған. Жеңілдік аты мен жоқ. Жас аналар осы қымбатшылықтан кейін Астанадағы 5 бірдей баланың өлімі Жаңаарқа ауданында қайталанады ма деп үрейленеді. Қараңыздар, сіздерге айтып атыр, 18 мың қалады деді, 18 мың төлейсіндер деді. Онамаса мини-центрға алып кеттін, үйге алып кеттіндер деді. Ал енді мындай жағдай. Қараңыздар, Астанада 5 бала өртен кетті ғой, атанасы жұмыста болған. Мысалы, бала бақша берімайды, сол мысалы үйде алып қаған балаларды. Мини-центр жартақ күнге барады балалар. Үйде болғанда балаларға бірден осы кім жауапты болады ертең соған айтыңызшы. Десе де Ұлытау облысы білім басқармасының басшысы шулаған аналардың наразылығын біле тұра төлем бағасы келесі айдан бастап көтеріледі дейді. Бір айдан кейін жаңа бағамен оплата жүреді. Шынайы қарайтын болсақ бағаға. Ертең қазір сіздер айтып отырсыздар, үкімет мысалы айтылып отыр деп, бірақ ол жеке кәсіпкерлер әрине ол тасымалдауға бензин кететін болғандықтан, дизельдік отын кететін болғандықтан олар бәрібір қанша дегенмен ол азық-түліктің бағасына қандай да болсын бір өзінің үлесі тиеді. Ит үреді, керуен кешеді кейпінде қалған Бұқараның алдағы айдан бастап көтерілген бағаны төлеуден басқа амалы жоқ. Себебі басқарма басшысы кері бұрылатын жол жоқ деп отыр. Айман Сағатай, Нұр Ракешев, Атамекен Бизнес арнасы, Ұлытау облысынан.